ғылыми. Сонда математикадан мысалы Омар Хайям, ол біз ақын деп түсінеміз ғой, ол кісінің математикалық есептеп үйінде баяғы мыңыншы жылдары істегені 365 күн, неше сағат, неше минут, запятойдан кейін 6 немесі бар, минутымыз бар, секундымыз бар, соның ар жағындағы бөлікті соны есептеп шығарған адам. Сол кісінің немесі мына жұлдыздар жөнінде де жазғандары бар. Мысалы мынау Ұлықбек, бәріміз айтамыз, Ұлықбек ұлы осындай 1400 жұлдыздың траекториясын бәрін жазған адам. Неше жыл? 500 жылдық графикасын қозғалу. Білім қайдан келіп жатыр? Иә, ол неге қаяқтан алды ол? Ол Алладан, оны кішкентай тарихқа кетсек, кім Әмір Темір атасы. Сол жеңістен бір жеңіп көрмеген неме адам. Сонда Алладан ол жеңістің қалай алатын өзінің ұстазы 60 адам немесі болған. Зікір айтып соны істеп отқан. Жеңісті Алладан сұрап алып беретін. Әскер емес, бірінші немеден солар істейді. Қалай істейтін кім түс көреді, уже алдын ала шешіп қояды, сайрап тұрады ішінде. Жаңағы періштелер айтты заман енді солай. Өз заманның үлкен ұлық немесе болды ол. Осы ақпараттар қайдан келеді ата? Алладан тікелей келеді. Алладан тікелей келеді. Әр адам өстіп сіз сияқты осындай ақпараттар ала ала ма? Ала алады. Қазір оңай. Айтым ғой. Ол кезде мынандай машина времени жоқ болса, қазір бар ғой. Бүгінгі таңға бар. Мысалы, кімді жынды деген уақытында да Винчи. Кинолар бар, код да Винчи деп бар ғой, соны айтады. Ал ол жерде былай деді, Леонардо да Винчидің еңбектерін көрсең, мен Мұхаммед пайғамбарымыздың қасында жүрдім дейді. 3 жыл жүрдім дейді. Арасы 1400 жылда өмір сүрген Леонардо да Винчи. Кім 6 ғасырда, 5-ші, 6-ші, 7-ші ғасырда өмір сүрген адамның қасында жүрдім дейді. Содан білім алдым дейді. Осы мына христиан әлемдер соны айтқысы келмейді, бірақ сол бар. Сонда ол Леонардо да Винчидің қазіргі бүгінгі керуен деп отыр, машина времени, соны өзі істеп алған. Соны аян келді, немесе істеді. Ол кезде Америка ашылмаған, әлі ашпаған Америка континентін. Сол жерде олар бармай тұрып, Леонардо да Винчи соқта өмір сүрген. Сонда Леонардо да Винчи осыны жазған кезде бәрі айтқан, сен айналдырған бір 6 ай ғана біздің қалада болмадың. Сен қалай оны сен немеге жаңа пайғамбардың қасында 3 жыл жаңа басқа танымайтын бір арал ма, сояқта жүрдім деп айтасың. Оның вертолет істегені бар, схемаларын бәрін жазып, самолет істегені бар, вычислительный машинаны істегені бар. Енді көп қой бүкіл анатомиясын. Мына Алла соны Алладан сұраған, соны Алла беріп отыр, техникасы.